Ассаламу алейкум, эфирде бірінші студия бағдарламасы тізгінде мен Оразғали Амангелдіұлы. Елімізде біршама аурудың түрлері тез таралып, эпидемиологиялық ахуал тұрақсыздануда. Бүгінгі күннің өзінде облыста қызылшаның екі жағдайы тіркелген. Сонымен қатар көктем келісімен кененің белсенді уақытлы басталып кетті. Үй жағдайында аталмыш аурулардан емделуге бола ма? Қандай кеңестер бар? Бірінші студия бағдарламасының қонағы жалпы тәжірибелі дәрігер Гүлсезім Түлекбаймен осы төңіректе сұхбаттаспақпыз. Гүлсезім ханым, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы атап өткендей, қазір қызылшаның да жағдайы тіркеліп жатыр. Көптеген вирустық инфекциялар, әсіресе балаларда кездесіп жатыр деп айтуға болады. Қазір бізге берілген ақпарат бойынша, халықтың естуі бойынша, екі жағдай облыс бойынша тіркеліп отыр. Сол жөнінде айта кетсеңіз, бүгінде қызылшаның таралу қаупі қаншалықты жоғары? Иә, қазір Қазақстанда эпиджағдай өте қауіпті болып табылады. Жалпы ресми деректерге сүйенсек, соңғы мәліметтерде қызылша бойынша 189 бала және тіркелген қызылша бойынша деректер. Оның ішінде 82%-ында екпе салынбаған балалар, қалған пайызы олардың қандай да бір вакцина салуға қарсы көрсеткіштері бар адамдар болып табылады. Негізі қызылша өзі жоғары контагиозды вирусты ауру болып табылады. Беру жолдары ауа тамшылы, қатынас арқылы беріледі бұл ауру. Көбінесе бала жаста көбірек кездеседі. Сондықтан біз ол аурудың алдын алу үшін бала кезден вакцинацияны салдыруға тырысамыз. Бала туылғаннан кейін қандай да бір жасқа жеткен кезде, мәселен, 2 айдан басталады бізде вакцинация, емхананың көлемінде 2 айдан, 4 айда салынады көрге қарсы вакцинация, және де 1 жас және 6 жас аралығында салынады. Сіз атап өткен көрсеткіштер бұл республика бойынша ма? Бұл, иә, Қазақстан бойынша көрсеткіш болып табылады. Ал Қостанай облысы бойынша осы қызылша ауруына байланысты 2 жағдай тіркелді деп ресми хабарлады. Бірақ біздің екінші емханадан әлі ешкім тіркелген жоқ. Бірақ облыс бойынша бар 2 бала. Түсінікті. Енді өзіңіз атап өткендей, қызылшаның таралуы өте жылдам ғой. Яғни кішкентай балалар далада ойнап жүріп бір-бірімен қолдарын ұстағанның өзінде қызылша тарала ма? Жұқтыру қаупі өте жоғары болғандықтан, иә, ол ауа тамшылы бәрібір бала болғаннан кейін бір-бірімен қарым қатынасқа түседі, ойнайды, сөйлеседі. Сондықтан сондай мағынада жұғуы мүмкін, иә, мүмкіндігі бар. Өйткені жоғары контагиозды болғаннан кейін ол тез таралады. Эпид таралу масштабы ол 96-97%-ға дейін жетеді. Түсінікті. Енді қарапайым тұрғындарды алып қарайтын болсақ, қазір көбінесе ауылдық жерде болсын, аудандық округтерде қызылша, қызамық, яғни ветрянка деген аурулардың көзге көрінуі бірдей. Яғни барлық жерде қып-қызыл болып, дененің бөртіп кетіп жатады көптеп. Бұл жерде қандай айырмашылық арқылы біз осы аурулардың түрін ажырата аламыз? Яғни ветрянка ауруы, оның қазақшада атауы бар, дегенмен де оны кейбір тұрғындар түсінбей жатады. Ветрянка деп айтқанымыз барлығына бір жағынан қолайлы. Яғни ветрянка ауруының асқыну қаупі осындай салдарға алып келуі мүмкін, ал қызылшаның асқыну қаупі басқа салдарға алып келуі мүмкін. Яғни екеуінің айырмашылығын қалай білуге болады? Кез келген вирустық ауру әрине соңында, егер де дұрыс емделмейтін болса, емдік шаралар дұрыс қолданылмайтын болса, егер де ата-аналар балаларын емдік шараларды дұрыс болмайтын болған жағдайда асқынуларға алып келуі мүмкін. Негізі біз жаңағы қызылша туралы ойлаған кезде басқа да вирустық аурумен дифференциалды диагноз жасаймыз. Ол болуы мүмкін қызамық, қызылша ауруы, желшешек ауруы, сіз жаңа айтып отырған ветрянка дедіңіз ғой. Қазір көбінесе таралып жатыр ротавирусты аурулар, энтеровирусты аурулар. Олардың барлығында бірдей бөртпенің түрлері болады. Ол бөртпені анықтайтын ол жаңағы дәрігерлер емханаға қаралған кезде сырттай жалпы қарау арқылы біз анықтауымызға болады. Мәселен, осы қызылша ауруында негізі инкубационный период дейді бізде, жасырын кезеңі қызылша ауруының 9-14 күн аралығында. Оған дейінгі уақытта балада дене қызуының көтерілуі мүмкін, 38-39 градусқа дейін көтерілуі мүмкін, құрғақ жөтел пайда болуы мүмкін.
қарапайым респираторлы вирусты инфекция сияқты өтуі мүмкін. Бірақ 9-14 күн өткеннен кейін балада кор кезінде, қызылша кезінде арнайы өзіне қызылшаға тән бөртпелер шығады. Бөртпе шығуы ол бастан басталады. Бастан басталып, бірте-бірте аяққа дейін түседі. Бөртпе солай шығады. Және де басты симптом, онда балаларда ауыз қуысын қараған кезде коплефилатов дақтары болады. Ол жаңағы ұртта орналасқан, как манная крупа, манная каша сияқты, сонда белгі болады. Содан білуімізге тұрып болады. Түсінікті. Енді біз айтып отырғанымыздай, балалар тақырыбын қозғап отырық, қызылшаны ересектер арасында, үлкен кісілер арасында таралады деген қауіп бар ма? Ересек, я вирустық аурулардан ешкім сақталмаған. Егер де жас кезінде, бала кезінде вакцина алған болатын болса, онда ауырмау қаупы жоғары. Себебі бұл аурудан, қызылша ауруынан иммунитет тұрақты болып табылады. Үлкен кісілердегі қызылша өте ауыр өтуі мүмкін. Себебі бала кезде иммунитет енді қалыптасып келе жатыр. Олар кішкентай кезінен пока басқа жедел вирустармен танысып өткеннен кейін, олар да жеңіл өтеді. Ал есейе келе организм кішкене қиындай бола бастайды, сондықтан үлкен кісілерде қиын өтуі мүмкін. Ең қауіпті асқынулары ол құлақтың қабынуы, пневмония болуы мүмкін, және де ми қабатының зақымдануына дейін барады. Ол энцефалит, және де панэнцефалит деп аталады. Ол өте қауіпті болып табылады. Даже баланы немесе үлкен адамды еңбекке жарамсыз қылуы да мүмкін асқынулары. Түсінікті. Осы жерде бірден сұрап кетейін. Біздің естуіміз бойынша қызылшадан, осындай белгілі вирустық аурулардан емделмеген жағдайда, немесе дұрыс қаралмаған кезеңде, былайша айтқанда, бұл жерде жасырудың еш қажеті жоқ, тіпті өлімге алып келетін жағдайда болады. Бұл қаншалықты рас? Бұл рас, ондай жағдайлар кездескен. Мәселен, жаңағы ең қауіпті асқыну ол панэнцефалит деп айттық қой. Панэнцефалитта, если 1000 адам ауыратын болса, қызамықпен соның біреуінде, екеуінде панэнцефалиттің асқынуы болуы мүмкін. Егерде дұрыс ем алмаған жағдайда. Ем дегенде, бұл вирустық аурулар бәрінде арнайы спецификалық ем жоқ. Қызылшаның бастысы ол көп мөлшерде таза су ішу, мұрынды шаю, тамақты шаю. Симптоматика бойынша ем тағайындалады. Егер де қызылу көтерілетін болса, қызылуды түсіретін дәрілер беріледі. Егер де баланың жағдайына байланысты, вирусқа қарсы дәрілер қолданылуы мүмкін. Но айрықтай протокол бойынша ондай емі жоқ. Үй жағдайында емдеуге болатын ауру болып табылады. Осы қызылша. Е. Түсінікті. Дегенмен де үй жағдайында емделгеннен бөлек дәрігерге қаралу бұл мүлдем басқа әңгіме деп айтуға болады. Егер де симптоматика қызылшаға сәйкес келетін болса, кез келген пациент емханаға қаралу шарт, дәрігердің қабылдауына келіп, ол диагноз нақтылану керек, немесе ол диагнозды ол баладан алу керек болып табылады. Сонда расында да медициналық тақырыптарда көптеген сөздерді қазақшаға аударған кезде тұрғындар түсінбей жатады. Яғни ветрянка кезінде біздің халық арасында таралып кеткен емдердің бірі бұл зеленканы жағады. Яғни ал қызылшада белгілі жағдайда қандай, былайша айтқанда, медициналық құралдарды қолдану керек, егер де бөртпе шыққан жағдайда? Бөртпе шыққан жағдайда арнайы жаңағы сіз айтып отырғандай зеленка, олардың ешқандай қажеті жоқ. Себебі бөртпе қандай да бір жетінің ішінде, 10 күннің ішінде бастан бастап аяққа дейін түсу өзі ол физиология болып табылады. Оған ешқандай жақпа, майлар ешқандай жағып қажет емес. Тек қана егер де қышу сезімі болатын болса, ашу сезімі болатын болса, бөртпелерге антигистаминді препараттарды қолданып, осы спазмды, бөртпені қышуды снимать ету үшін, басу үшін қолдануға болады. Бірден сұрап кетейін, ветрянка кезінде зеленканы қолдану миф па? Немесе ақиқат па есептелемін? Бұрынғы медицина бойынша қолданылған, қазір да қолданылады, бірақ қазір көп біз
ұсыныс бермейміз оны қолдануға. Тек қана көбірек су ішу, тамақ ауызды шаю, әрине, егер де үстінде бөртпе болатын болса, ешкіммен контакт қарым-қатынаста болмау, үйді желдетіп отыру, ылғалды жаңағы уборка дейді ғой, соны жасап отыру, самое главное. Түсінікті, енді біз жалпы емінде атап өттік, осы ең басты өзіңізде атап өткендей вакцина. Яғни көптеген азаматтар, яғни осы нақты қызылша аурумен ауырған екі баланы алып қарайтын болсақ, белгілі ақпарат бойынша олардың ата-аналары вакцинадан бас тартқан. Бүгінгі таңда енді көптеген ата-аналар әрине баласының денсаулығына сақтанумен қарайды. Ол жерде вакцина адам үшін қауіпті болуы мүмкін. Өскен кезінде ол вакцинаның былайша айтқанда өзінің белгілері пайда болады, яғни қорқып жатады сөзінің шыны керек. Бүгінгі таңға дейін ол баршылық өкінішке қарай. Қазіргі кезде вакцина бұл қаншалықты қауіпсіз? Менің естуім бойынша бұл Қазақстан Республикасының екпе егу күнтізбесіне енгізілген. Жалпы қаншалықты қауіпсіз деп айта аламыз? Иә, өзім тәжірибем бойынша участокта болады ата-аналар екпе алуға қарсы. Біз оларға барынша түсіндіруге тырысамыз. Себебі ешкім ешқандай вирусты инфекциялық аурудан сақталмаған, кез келген жағдайда, кез келген уақытта бұрынғы инфекциялар бойынша қайта оянуы мүмкін. Сондықтан біз екі ай қалай балаға толады, сол айдан бастап жаңағы қызылша, қызамық, паротитке қарсы вакцинадан бастап алуын сұраймыз. Негізі вакцина алғаннан кейін баланы 3 күннің ішінде бақылаймыз. Температурасы көтерілді ма, қандай да бір басқа да симптоматикалар болды ма, болған жоқ па, мамасымен, анасымен контакта боламыз 3 күннің ішінде. Ал вакцина балаларға сол 2 айдан бастап салынады. Қазіргі эпидситуацияның өзгеруіне байланысты қазір вакцина бар. Қызылшаға қарсы 18 жас пен 35 жастың аралығында адамдардың деңгейінде вакцина салынатын болады. Бұл әлі жоспарда бар. Біз мейлінше жаңағы тізімді дайындап жатырмыз. Қандай жастағылар ол вакцинаны салуға керек, және де медициналық жұмысшылар 50 жасқа дейінгі аралықта вакцина салдыруға құқысы бар. Түсінікті. Енді вакцина салдым деген азаматтардың таяқтың екі ұшы бар дегендей, қоғамның да екі жағы бар, екіге бөлінеді. Яғни вакцина салдым, мен енді ешқашан ауырмаймын, мен бүкіл вирустық инфекцияға қарсы вакцинаны алдым деген сияқты денсаулығына ары қарай немқұрайлы қарауы мүмкін. Яғни бұл жерде енді тұрғындарға, көрермендерге кеңес ретінде өзіңіз бөлісе кетсеңіз, осындай кезде вирустың ауқымды кеңінен таралатын уақытында қаншалықты иммунитетті көтеріп жүру үшін қандай қарапайым тағамдарды былайша айтқанда жеу керек көбіне, және де өзіңіз атап өткендей ылғалды тазарту керек үйді, сол сияқты қысқаша кеңестер беріп өтсеңіз. Иә, ең бастысы ол дені саудың жаны сау дейді ғой. Сіз өзіңіздің денсаулығыңызға сіз өзіңіз ғана жауап бересіз. Сондықтан барлығына адам өзі жауап береді дейсіз ғой. Яғни спортпен айналысу керек. Спортпен айналысу керек, салауатты өмір салтын сақтау керек. Иә, жаңағы айтып өткендей, күнделікті қазір көктем айы болғаннан кейін вирусты аурулардың оянатын уақыты болып табылады жазға дейінгі. Сол уақытта егер де жалпы жағдайы сәйкес келетін болса, далада, таза ауада көбірек демалу керек, үйде ылғалды жаңағы жұмыстар жасау керек, көп мөлшерде су ішу керек, мұрынды, тамақты шаю керек, или қандай да бір нені иммунитетті көтеретін витаминдерді пайдаланса болады. Және де күнделікті қолданылатын бізде сүт тағамдары бар, бұршақтар, көптеген дәнді дақылдарды өзіміздің рационымызға қосса, ол иммунитетті көтереді деген ойда, күнделікті қолданыста болса. Түсінікті. Енді осы сұрақты сізге қойғым келген, сіз алдын ала жауап беріп кеттіңіз, дегенмен де тағы сұрап өтейін. Не себепті жалпы медициналық ұғымда болсын, жалпы адам өмірінде вирустық инфекциялар осы көктем кезінде белсенді түрде, былайша айтқанда жұқпалы болып таралады? Яғни былай қарайтын болса, қыс кезінде ауа райы салқын, азаматтарға суық тию ықтимал өте жоғары. Ал көктем кезінде енді көбісі бас киімсіз жүргеннен ба, қандай жағдайда вирус тез таралады? Көктем кезінде, қыстан шыққаннан кейін көктемде адамның иммунитеті әлсіреу
байқалады. Иммунитет әлсіреу, кибер вирустар, суққа төзімді вирустар болып табылады, кибірлер ыстыққа төзімді вирустар, мұзы солай бөлінеді ғой. Ал көктем кезінде қандай да бір вирустар, жынаға нақтыланған вирустар, олар ояну қаупы көп. Ну, олардың барлық берілу жолдары ауа тамшылы ғой, бір бала ауырғаннан кейін, бәрі-бәрімен контакт жасағаннан кейін, олар солай бір-бірінен жұғып көбейеді. Түсінікті. Енді біздің бүгінгі бағдарламамызда біз екі тақырып ұсынылғанбыз. Бұл қызылшадан қалай қорғану керек, енді барынша көрермендерге ақпаратты бердік деген ойдамыз. Және де кине энцефалиті қаншалықта қауіпті деген тақырыпты да бүгінгі таңда өзекті қылып отырмыз. Себебі әрине көктем келгеннен бастап кинелердің белсенді былайша айтқанда жер бетіне шығып қайтадан адамға қауіп төндіруі мүмкін жағдай өте көбейіп жатыр. Жалпы бүгінгі таңда кине шақты деген осындай ақпаратпен немесе осындай азаматтар емханаға келіп жүгініп жатыр ма? Емханаға жүгінген ешкім болған жоқ әзірге, бірақ бүгінгі деректерге сенсек, Қостанай облысы бойынша екі адамды кине шағу туралы фактісі тіркелген. Кине энцефалиті бұл өз аяты айтып отырғандай, кине шаққаннан кейін пайда болатын өте инфекциялық, өте қауіпті ауру болып табылады. Бұл ауруда емі дұрыс болмайтын болса, уақытылы госпитализацияға жатқызылмайтын болса, уақытылы емі дұрыс тағайындалмаса, еңбекке жарамсыздыққа дейін, мүгедектікке дейін апаратын ауру болып табылады. Түсінікті. Енді тұрғындардың арасында тағы да ұғым қалыптасады. Кине, былайша айтқанда, жануарлардың терісін ішіне кіре алмайды, ал адамдардың ішіне қан сору арқылы дененің ішіне кіріп кетеді дейді. Бұл қаншалықты рас, қаншалықты шынайы ақпарат, және де кинеден қорғанудың ең басты жолдары қандай? Бүгінгі таңда көбінесе ауылдық жерлерде кинелердің көптеп кездесетіні белгілі. Бірі болмаса бір адамды міндетті түрде шағады кине. Бұл жерде біздің былайша айтқанда халық арасында қолданатын әдістердің бірі сұйық майды кішкентай құтыға салып оны аударып, бұл қаншалықты тиімді, көмегі бар ма? Жоқ, егер де сізді басқа бір кез келген адамды кине шақты немесе кененің денесінде бар екенін көрсеңіз, дереу жақын арадағы медициналық пунктке қаралу қажет. Ол жерге бірінші келген кезде сізді дәрігерге жібереді. Дәрігер, инфекционист дәрігер екеуі қарап, одан кейін науқастың жағдайына байланысты кинені дұрысынан алу, медициналық тұрғыда ана жандай халықтық ем сияқты олар жатпайды енді ол жерде. Медициналық тұрғыда анағы хирургтың кабинетінде арнайы аспаптармен, арнайы медициналық дәрілермен алынады, және ол кене, осы алынған кене облыстық СЭС орталығына тексерілуге жібереді. Қаншалықты оның қауіптілігі анықталады сол кезде. Негізі кине энцефалитіне қарсы вакцина бар. Ол вакцинаны арнайы декреттелген топтарға салынады. Мәселен, ауыл шаруашылық жерде жұмыс істейтін кісілерге, орманшыларға, және аңшыларға егілуге, олардың арнайы декреттелген топтарға егіледі кине энцефалитіне қарсы. Кине жалпы өте ауруды жиі тарататын, тасымалдайтын қансорғыштардың бірі деп жатқызуға болады ғой. Жалпы енді өзіңіз атап өткендей, медициналық көмекке, медициналық ұйымдарға жүгіну міндетті болып саналады кине шаққанда. Дегенмен де ауылдық жерлерде медициналық ұйымдар, өзіңіз атап өткендей хирургтар, эпидемиологиялық бақылау орталықтары өкінішке қарай жоқ. Бұл жерде қалай болу керек? Кинеден қорғанудың алғы шарттары үй жағдайында қалай? Үй жағдайында енді қазір уже көктем айы болғаннан кейін жақында күн уже жылынады, барлығы жағажай деген сияқты сондай тақырыптар басталады. Соларға шығу мүмкін, орманға, серуендеуге шығу мүмкін. Сондай жерлерге барғанда қолы жабық, ұзын киім киіп, егер де орманнан қандай да бір мал шаруашылығымен айналысатын жерден ипподромдарға барсаңыздар да, например, сондай жерлерден келгеннен кейін үстіңіздегі киіп келген киіміңізді міндетті түрде жуу қажет. Және де денеңізде ешқандай тістеудің, шағудың белгілері бар ма жоқ па, соның барлығын қарауымыз қажет. Және де ауылдық жерлерде дейсіздер, ауылдық жерлерде ол негізі приказ бойынша фельдшерлік, акушерлік пункттер болу керек, міндетті түрде соларға
қаралу керек. Болады, иә. Осы орайда расында да құрметті телекөрермендерге айтап өтуге болады. Егер де кене шаққан жағдайда міндетті түрде медициналық ұйымдарға қаралу керек. Енді біздің бұл жерде қазақилық па, білмеймін, өзіміз емделіп, өзіміз алдын алғанымыз, яғни асқынып кетпегенін көрсек, біз ауырмандық деген ой бар. Дегенмен де кененің ішінде түрлі инфекциялар болуы мүмкін ғой, адамда одан кейін қауіп-қатерге алып келетін. Иә, кейін, мәселен, кененің шаққанын білмейді қалуы мүмкін адам. Бірақ бірнеше айлардан кейін, может быть, ол бірнеше жылдардан кейін қандай да бір последствиясын бәрібір береді. Менің өзім тәжірибемде болған, менің участкімде пациент кене шаққанын білмеген, бірақ арнайы ПЦР серологиялық зерттеулердің қорытындысы бойынша бас миының МРТ-сын өткіздік, қандай жағдайда екен. Сол кезде ол кісіні бұрын кене шаққаны белгілі болды, и және де қазіргі уақытта ол кісі ем алуда, оның асқыну салдарына. Сондықтан сақтану керек, қандай жағдай болмасын. Жаңа сұраққа қайта оралатын болсам, адамның ішіне кене кіріп кететін деген бұл миф пе? Бұл иә, адамның ішіне кене кірмейді. Кене өзінің аяқтарымен, қолдарымен, тасымалдаушы оларда аяқтарымен қолдарына барлық вирустарды өздерін жинап, и солар арқылы бізге қан жүйесіне вирустарды енгізеді. Олардың аяқтары және қолдары ғана кіріп тұрады, полностью кене кіріп кетеді деген ол өтірік әңгіме. Түсінікті. Енді қазіргі кезде расында да кенені енді ғана біліп жатқан жасөспірімдер бар деп айтуға болады. Бұл жерде қанша жыл сайын айтылатын әңгіме болса да, қорғанудың жолы бір, яғни кене шағып тұрғанын көрсек, бірден жұлмалмау керек. Иә, жұлмау керек. Тек қана жол медициналық көмекке жүгіну керек, арнайы медициналық аспаптардың көмегімен, қана медициналық жаңағы дәрі-дәрмектердің көмегімен алынып, ол 72 сағаттың ішінде ол кене тек қана жаңағы зертханаға жіберілу керек. Содан кейін науқасты 10 күннің ішінде бақылаймыз. Одан кейінгі приемнан кейін 10 күн, 20 күннің ішінде күнделікті қоңырау шалып, қандай да бір симптоматика бар ма, жоқ па, температураның көтерілуі, ең жаңдай асқыну түрі ол клоника, троникалық тырысуларының болуы болып табылады. Себебі ол кене орталық ми жүйке жүйесін өте қатты зақымдайтын ауру болғандықтан ол сондай тырысуларға дейін әкелуі мүмкін. Сондықтан пациентті келгеннен кейін жаңағы сайысқа біз хабарлама жібереміз, және де жаңағы кенені зерттеуге жібереміз, және де адамды 10-15 күннің ішінде осылай бақылау жүргізіледі. Расында да ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын іздеп, алдын ала, былайша айтқанда, біз арнайы хабар шығарған болатынбыз. Бұл жайында кенелердің тез таралуы осы көктем кезінде белсенділік танытады. Яғни орманға барған жағдайда да расында да ұзын жеңді, ұзын балақты шалбар кию ол міндетті болып саналады. Және де әдеттегі үйге келіп, міндетті түрде жуып, тазарту, бұл да бір міндетке жатқызуға болады деп айтуға болады. Енді жауаптарыңызға рахмет. Осы екі сұраққа да толықтай жауап алдық деген ниеттеміз. Енді сіздердің жұмыстарыңызбен тағы да жақынырақ танысқымыз келіп отыр. Қателеспесем, жақында денсаулық күні өтті. Сіздердің мекемелеріңізде арнайы іс-шаралар да өткізілді. Жалпы облыс бойынша қала төңірегінде де белгілі іс-шаралар өтті. Сол жайында да бөлісе кетсеңіздер. Бізде екінші емхана көлемінде арнайы бұйрық бойынша көптеген шаралар өткізіледі. Ай сайын бізде әрбір инфекциялық болсын, кез келген созылмалы ауруға байланысты болсын айлықтар өтіп отырады. Ол айлықтардың көлемінде қандай да бір шаралар жүргізіледі. Мысалға, өкпе туберкулезі бір айлығы болуы мүмкін. Ол кезде біз пациенттерді диагностикалық флюорографияны өтуімізге шақырамыз, жылына бір рет өткізілетін. Қатерлі ісік ауруларына арналған айлықтар болады. Ол кезде әйелдерде жатыр мойын ісігі, сүт безінің ісігіне байланысты, қандай да бір маммографиялық тексерілулер, немесе қандай да жұғынды алу сияқты зертханалық тексерілулер өткізіліп отырады. Ал өткен жұмада бізде 7-ші маусым күні өткізілген бұл денсаулық күні болып табылады барлық Қазақстан бойынша. Ол жерде бізде
профилактикалық тексеру бөлімі арнайы пациенттерге арналған оқу арту жұмыстарын жүргізілді. Сол жерде келген поликлиникаға келген пациенттерден тапсырылды холестерин мөлшері, қанттың мөлшері, қандай деңгейде екені тапсырылды. Олар кісілермен беседа жүргізіп, әңгіме айтып, осы қаншалықты аурулар созылмалы және жедел аурулардың қаншалықты асқынуы болады, алдын алуы керектігі, қандай симптомдары болуы, қандай ем керектігі, осындай жағдайға ұшыраған кезде қандай да ауру қайда қаралу керектігі жайында түсіндірмелі жұмыстар өткізілді. Барынша ақпарат берілді ғой. Иә, барынша ақпарат берілді, брошюралар тоже үлестірілді. Керемет. Енді әрине жыл сайында, ай сайында өзекті мәселелердің бірі бұл медицина саласында кадр тапшылығы деп айтып жатады. Бүгінгі таңда жұмыссыздық қатарын толтыру мақсатында қандай жұмыстар жасалып жатыр? Жалпы жыл сайын жас дәрігерлер, жас мамандар келіп жатыр ма сіздерге? Бізге жыл сайын оқу бітіргеннен кейін 42 айында жас дәрігерлер келеді, но саны өте аз мөлшерде. Ол жағын білмедім, не үшін кейбір мамандықтар, басқа мамандықтардан может пайдасына қарайма, білмеймін, көбірек келмейді. Может быть, жылына бір дәрігер, екі дәрігер келуі мүмкін. Сондықтан не үшін оқу бітіргеннен кейін, может, дальше оқуға кетуге. Түсінікті, расында да көбісі мектеп бітірген кезде медицинаға оқу өте ұзақ деп те айтып жатады. Оның да бір алатын орны бар. Көп азамат расында да соның әсерінен кері қайтып жатады. Дегенмен де ақ халатты абзал жан болып, елге қызмет етіп, адамның денсаулығына былайша айтқанда көмек беру, бұл үлкен бірінші еңбек іс деп айтуға болады. Сол себепті осындай маңызды пайдалы ақпаратпен бөліскені үшін сізге Гүлсезім ханым алғыс білдіреміз. Себебі бұл тұрғындарға да, көрермендерге де жалпы адамзаттың өміріне өте пайдалы кеңестер. Алтын уақытыңызды бөліп студиямыздан орын тапқан үшін сізге үлкен рахмет. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бірінші студия бағдарламасы өз мәресіне жетті. Әдеттегідей айтатынымыз, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеу керек. Амандықта жүздескенше.